Қазіргі таңда 26 метрге дейін Каспий теңізі тартылып отыр. Жайын дейтін балықтар көп болды. Оның бәрі қазір жоқ болып тұр. Оның бәрі судың қайтуынан. Оңтүстік Қазақстан негізі 80%-ға дейін суды басқа мемлекеттерден алады. Борбордық Азия региондарында Орталық Азия региондарында егістік алқабы өте көп. 124 миллионнан астам гектар. Күрішті. Оны бірден су жабу керек. Сол жерде судың проблемасы басталады. Құдайдың берген суы дейді, оның шектеулі екен таусылатын жетпейтін түсінді қазір. Жағасында теңіздің кемпір мен шал тұрыпты, құрғанына олардың нақ 33 жыл болыпты. Кемпір жамап-жамауын шал аулайды балығын деп ахаң Ахмет Байтұрсынұлы Пушкиннен аударған теңізіңіз осы. Күн санап тартылып барады, басқа да мәселелері шаш етектен деп дабыл қағып жатқан қарт Каспий. Қарт Каспийден қарт балықшы Мейір Жолдыбаевты жолықтырдық. Оның көз ашқалы көргені теңіз. Маңғыстаудың Түпқараған ауданындағы Баутин ауылында тұрады. Бала күнімнен балықшымын, бірақ 74-ші жылдан бастап үкіметке балықшы болып көрдім. Мекемелер кішкентай-кішкентай үшеуі қосылып, Маңғышлақ Рибхолд флот деген ата қалды. Сонымен бірге мен де жұмысқа араластым. Көптеген балдарды үйреттім еңбекке, бауладым. Тіршілігі теңізге байланған, нәпақасын теңізден айырып отырған балықшы Каспийдің тартылып бара жатқанын алаңдайды. Соңғы 2 жылда тіпті сәпсем күшейіп кетті. Міне теңіз, міне қазір теңізде тұр едік, міне қазір қара жерде тұрмыз. Бұрын осы райондар су өтті. Аралдарға сазан көп келетін. Сазан дейтін балық, жайын дейтін балықтар көп болды су көбейгенде. Оның бәрі қазір жоқ болып кетті. Оның бәрі судың қайтуынан, қамыстың суға жете алмай қалуынан, жылдан жылға кетіп жатқан қамыс қайдан жетсін, алыста қалды. Қазіргі таңда 26 метрге дейін Каспий теңізі тартылып отыр. Су жағадан 25 метр кетіп қалатын себебі 2005-тен бері теңіз жылына 10 сантиметр таязданып отырған. Осы беті тоқтаусыз тартыла берсе, алдағы 25-30 жылда Каспий аралдың аяғын құшуы мүмкін. Яғни теңіз мұхит деңгейінен 29 метр төмендейтін болса, онда әлемдегі ең алып тұйық су қайта қалпына келмейді. Сол кеткені кеткендей беріңіз. Жыл өткен сайын халқымыздың санында, экономикамызда өседі. Бұл қалыпты құбылыс. Сол себепті 2040 жылдарға қарай Қазақстандағы су тапшылығы 12-15 миллиард текше метрге жетуі мүмкін. Жалпы, біз трансшекаралық су көздеріне тәуелді елміз. Евразия құрылымындағы жан-жақты ойластырылған су саясатын жүргізу, трансшекаралық суларды пайдалану мәселелерін шешу үкіметтің алдында тұрған аса маңызды міндеттер. Бұл әншейін байбалам салу емес. Қазақстанда ірілі ұсақты 85 мың өзен, 8 су бассейні бар. Бірақ сол 8-дің Ертіс, Іле, Жайық, Шу, Сырдариясында ірілері сырттан келеді. Ресеймен екарда 7-8 өзен. Қытай менен 24 өзен бар. Қазақстан менен ортақ. Екі мемлекеттің де бұл өзендерден су алуына пайдалануға құқығы бар деген келісімге қол қойды. Шу үлкен дария. Қазақстан мен Қырғызстанның көп жерін сумен қамтамасыз етеді. 1983 жылы сол суды бөлісу туралы кеңес одағының басқаруымен келісім болған.
Сонда Кыргызстан 52%, Казахстан 48% алып, өздерінің суармалы жерлерін қамтамасыз етуге келіскен болатын. Қазақстан 48% алып, өздерінің жерлерін суармақты. Өткен ғасырда бекітілген заңды былай қоя тұрып, өткен жаздағы су тапшылығы туралы сөзге көшкенде қос қалымның ойы бір жерден шықты. Әңгіме былай. Ортақ өзеннен су ішіп отырған елдің гидрологтары, қырғызша айтсақ, ілімпаздары бірігіп, қыстағы қар түсіміне қарап, көктемгі су мөлшерін болжау керек. Тиісінше диқан да соған қарай егін егет. Ал бізге сұхбат берер қарсаңда, Орталық Азиядағы суды реттеу мемлекетаралық комиссиясының 85-ші отырысына қатысып айтқан су ресурстар және ирригация министрі былай дейді. 90 қаңтар, ақпан және наурыз айында 487 миллион куб біз суды аламыз деп келістік. Бұл тағы да бір келісімге келдік. Егер осы уақытқа дейін осы комиссияның отырысы жылына 2 рет өтетін болса, біз келістік жылына енді 4 рет кездесеміз деп. Наурыз айының аяғында немесе сәуір айының ішінде басында тағы да кездесеміз. Ол нақты осы суару кезеңіне біз жерде шешім қабылдаймыз. Кім қанша су алады? Біз уже әр су қоймада қанша су жиналғанын көреміз. Өзендер мемлекеттерді қосады және бөліп жатыр. Бөліп жатқан соң әрине трансшекаралық су мәселесінде ел мен елдің арасы кейде қату, кейде тату. Бұны енді қалыпты жағдай деп біліңіз. Біз қазір Қырғыз Республикасындағы үлкен Шу каналындамыз. Шу өзенінен бастау алатын канал Қырғыздың Қазақстан шекарасына дейінгі диқандарына су жеткізеді. Сондай-ақ Шу өзеніндегі Шөміш тоспасынан Алматы облысы мен Жамбыл облысының диқандары да су алып отыр. Қазаққа Сырдария болып жететін және бір үлкен су Қырғыздың Нарын өзені. Нарын Орталық Азиядағы ең алып су қойма Тоқтағұлдан ағып шығып, Ферғана жазығында Қарадариямен қосылып, Сырдарияға айналады. Тәжікстан, одан Өзбекстан арқылы бізге жетеді. Қалай жоқ саған? Жоқ саған. Су болып атса, мен яқтан зұрыс, мен зұрыс деп алады, қайтса да әлі. Отына 74 километр жазы тұр, алы жазда құрғақ. Сырдария суының 9,8%-ын Қырғызстан, 73,3%-ын Өзбекстан, 9,7%-ын Тәжікстан пайдаланады. Қазақстанға тиелісі 7,2%. Жолдағы Түркістан облысын есеп қалмаған күннің көзінде күллі Қызылорда өңірі Сырдарияның суына қарап отыр. 2018-ден бастап судың тапшылығын сезе бастады. Қатты тапшылық, бір аңдаға тапшылық 2018 жылы. Бізде жылына біздің Қызылорда облысының лимиті 1/4-2 миллиард кубометр алатын едік біз. Вегетация кезінде. Сол жыл сайын кем-кем қазір уже біз 3-6-ға дейін түстік. Бұл түрлі себеппен. Біріншіден, конечно, климаттық өзгеру байланысты. Екіншіден енді мына әр елде жоғарылысқан экономикасы өсіп келе жатыр, халық саны өсіп келе жатыр, суға сұраныс көбейіп келе жатыр. Қызылорда облысы биыл 89 мың гектар жерге күріш еккен. Жалағашты азамат Айдос Еспанов ала жазда 200 адам тіртінектеп еңбек еткен егістік алқабын алып барды. Әңгіме сол судың жайы. Бұл жерде мына жатқан покостарымыз өте сирек. Бұл нидің себебі? Бұл судың тапшылығының себебі. Алқапты жыртып, жыртылған жерді лазермен тақтайдай қылып тегістеп, өңдеп, тұқым сепкеннен кейін бірден су жабу керек. Сол жерде судың проблемасы басталады. Бірден жаппаса су үстін. Қарға бар, басқа жәндік бар, оны жек береді. Ол бір. Одан кейін ол шықпай қалады. Жел бар. Мына Қызылорда облысында жел, жазық дала, жел ол тұқымды көшіруі мүмкін. Су құрғанда 8-10 сантиметр жалып. Күріш масағы дәңге толып, басы иіліп, әбден піскенше тамыз айына дейін суда тұрады. Тиісінше суды жаздай, кемі 3 рет жаңалау керек. Су тұрғаннан кейін борсиды, ауыстырып тұру керек. Судың деңгейі азаяды. Елтай деген каналдан келеді мына жерге су. Ол жерде шлюз бар,
шлюздің деңгейін есептеп отыратын өзінің жа құралдары бар. Сол құралдан төмен болып тұрады. Сол кезде мына жерге су көтерілмейді. Неге көтерілмейді? Өйткені деңгей жоқ. Арғыра итеріп тұрған су жоқ. Сондықтан халық зардап шегеді. Барлық шаруашылық зардап шегеді. Ферғана жазығынан анау Арал теңізіне дейінгі Сырдарияның ұзындығы 2212 шақырым. Соның 1281 шақырымы Қызылорданың жерімен өтеді. Жартысынан көбі. Сөйте тұра міне бірнеше жыл болды. Сыр бойындағы егістік алқаптарына керек мөлшерде су жетпей жатыр. Мына қобыратып мен басып келе жатқан топырақ кезінде Дарияның табаны болған. Өзеннің арнасы ана бір бетон беткейдің ернеуімен бірдей болып жатады. Сырдарияның арнасы неге осыншама тарылып кетті? Бұның себеп-салдарын бұған дейін де айтқанбыз, бұдан кейін де өздеріңізге тәптіштеп түсіндіре бермекпіз. Қырғыз ағайындар негізінен Сырдария суының электр қуатын өндіру үшін пайдаланады. Одан кейін Бахритачек деген су қоймасы бар. Оның көлемі 3-4 миллиард. Оны тәжіктер электроэнергия өндіру үшін пайдаланады. Аздық көпті шамалы өздерінің суармалы жерлері бар. Одан кейін Өзбекстан. Өзбекстан Сырдарияның бойында 2,5 миллион гектар суармалы жерлер бар. Трансшекаралық өзендердің тәпсірі осындай. Шаруаның шамасын аңғардыңыз. Адам тағдырынан бір мысқалда кем емес, Арал тағдыры мен Каспийдің жайы тағы бар. Сонда енді салың суға кетіп отыра бермексің бе? Жоқ. В первую очередь следует ускорить внедрение передовых водосберегающих технологий до 150 тысяч гектаров в год. Необходимо решить вопрос накопления талой воды и потерь при ее передаче, ведь это наш внутренний резерв. Для этого нужно построить 20 новых и реконструировать как минимум 15 действующих водохранилищ, модернизировать и оцифровать не менее 3500 километров каналов. Задача к 2027 году обеспечить дополнительно около 2 кубических километров воды. Ең бірінші мәселе мынау заң. Заң, судың заңы істеу керек. Әр шелек судың иесі бар. Заң бойынша. Біресе Ертісін су құрып кетеді. Біресе Ертісін су толып кетеді. Өйткені энергетик ойнап отыр. Энергия керек емесінде жаба салады. Энергия керек емесінде ашады да айдап жібереді. Олай деген болмайды, бір реттеуші болу керек қой суды. Осы екі айдың ішінде, мысалы, біз су кодексін былай айтқанда бітірдік. 56 мемлекет орган келістік. Ең үлкен ерекшелігі суды дұрыс пайдалану, суды дұрыс бөлу, шаруа қожалық, немесе басқа бір кәсіпкер, немесе бір өндіріс кәсіпорны суға байланысты талаптар сақтамаса, онда бассейн инспекциясы шара қолданады. Кезек күттірмейтін келесі мәселе өндіріске де өңгесіне де су үнемдеу технологиясын енгізу. Егістікті мүмкіндігінше тамшылатып, болмағанда жаңбырлатып суару әдісі аграрлық сәнге айналу керек. Бүгінгі күні республика бойынша егер біз қазір 1,5 миллион гектар жерге су беріп отсақ, соның ішінде 280 мың гектарда бізде су үнемдеу технологиялар пайдаланып жатыр. Алдымызда қойған мақсат жылына біз енді сол көлемді 150 мың гектарға дейін ұлғайтуымыз керек. Оған әрине енді үкімет тарапынан субсидия төлеу мәселесін, шығындардың бір бөлігін үкімет тарапынан төлеу мәселесі қазір ауыл шаруашылығы министрлігімен біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Суды алып өндіріс орындары үлкенді-кішілі шаруашылықтар ғана емес, үйде отырған мына сіз бен біз де үнемдеп пайдалануымыз керек. Өйткені халық өсет, қала өсет, бірақ су көбеймейді. Суды аламыз да ластаймыз, ластаймыз да тастаймыз. Мысалы, Алматы қаласы 250-300 миллион суды алады, сөткесін 200 литр алады. Бір адам. Ай, неге олар 150 литр алмайды? Мысалы, мынау кран. Кранды ашамыз, қол жуамыз. Қолды жуып кетеміз де су ағады. А сен қолды алғанда неге кран жабылып қалмайды? Мына краннан қол жуған су неге ол, мына басқа елдерден барып көргенімді айтып отырмын да, қолдан жуған су
tuvalette yanında bacak durganı. Kısımıp kapaydı atıyor koldan su. Halkının sanı kazırdın gözünde 1,5 milyonga jete kabıl. Әлі де өсе түсетін алып мегаполистің бірі Астана. Мұндағы жұрт тарлық көрмеу үшін бас қаланың су қоймасы шүпілдеп толып тұру керек. Сондықтан сендерге Сәтбаев каналы қол жалғасын деп мемлекет басшысы қала әкіміне тапсырма берген болатын. 60-шы жылдардың басында әйгілі қазақ жазушысы Қалмұқан Исабаев 560 неше шақырым жерді 28 күнде жаяу өтіп Арна деген шығарма жазады, сөйтіп қол жазбасын баспаға өткізіп тұрып, сендерге келіп түсетін дүниелердің суы көп, ал мен сол судың өзі туралы роман әкелдім деген екен. Сол туындыға арқау болған су Сәтбаев каналы болады. Орталық Қазақстандағы өндіріс орындарын ағаншама егісіз алқабын қамтамасыз ету үшін академик Қаныш Сәтбаев 1958 жылы Ертістің суын Сарыарқаның жолына көтеру туралы жоба ұсынады. Жоба әрине қабылданды, құрылыс басталды, аяқталды, іске қосылды. Ол туралы алда айта жатармыз. Сонымен Сәтбаев каналы Павлодар облысындағы Ақсу қаласының маңынан басталып, жолда екібастұзды жанап өтіп, 418 метр өрде жатқан Қарағанды қаласына жетіп шығылады. Бұл өзі тымыдыда теңдесі жоқ аса қуатты құрылым. 458 шақырым ұзына бойында 71 сорғы агрегат тұр. Әр сорғы секундына 9 текше метр су тартады өрге қарай. Әу баста жылына Ертістен Қарағандыға 1 миллиард 960 миллион текше метр су жеткізеді деп жоспарлаған екен. Қазір сол қуатының 3-тен 1-ін ғана керектеніп отыр. Астананың халқының саны өсуіне байланысты ең бірінші 2002 жылы мына Есіл өзеніне тастау жөнінде 20 километрлік су құбыры салынған. Сол су құбырды біз осы уақытқа дейін сақтап, оны сол қолданысқа дайындап отырдық. Биыл мысалы іске қосып, қазір 93 миллион куб суды Есілге тастап жұмыс жасап жатырмыз. Қазір Астана қаласының әкімдігінің тапсырысыменен жаңадан құбыр салынады. Астана қаласына 200 миллион, 300 миллион су берген күнде де біздің қуаттылығымыз жетеді. Бүгінгі таңда Каспий теңізінің мәселесі тек мемлекеттік деңгейде емес, сонымен қатар мемлекеттік аралық деңгейде қарастырылып жатыр. Оған мысал ретінде Каспий саммитін айтуға болады. 2018 жылы Ақтау қаласында өткізілді, 2022 жылы Ашхабад қаласында өткенде президент Каспий зерттеу институтын құру туралы тапсырма берген болатын. 2024 жылы аталған институт өз жұмысын бастайды. Біз қазір бір су қойманың құрылыс жұмыстарын аяқтадық Түркістан облысында. Екінші су қойманың Түркістан облысында біз жұмыстарды, құрылыс жұмысты келесі жылы бастаймыз. Және 8 су қойманың жобалық сметалық құжаттарын біз қазір әзірлеп жатырмыз. Сонда мынау 20 су қойманың жұмыстарын бітіргенде біз 1,7 кубокилометр суды жинайды екенбіз. Судың да сұрауы бар. Ендік жерде тіпті әр тамшысы алтынға баланса, таң қалмайтын жағдайға таяп қалды адам баласы. 2050 жылға қарай Орталық Азия елдері температураның 2,5 градусқа дейін жоғарылау мәселесімен бетпе-бет келеді. Бұл су тапшылығына, қатты ыстыққа, шөлге және экстремалды гидрологиялық құбылыстарға әкеп соқтырады. Сондықтан мұндай қиын жағдайдан қашып құтыла алмаймыз және оған бейімделуге мәжбүрміз. COP28 халықаралық климаттық саммитінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деген еді. Және халықаралық Арал теңізін құтқару қорын қолдауға көбірек қаржы бөлуге шақырған. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының келесі сессиясы шеңберінде бір тұтас су атты бірінші тақырыптық саммит өтеді. Біз Франциямен бірге аталған жиынға тең төраға боламыз. Осылайша аймақтағы және әлемдегі су мәселесі қашан шешіп тапқанша күн тәртібінен түспек емес.